Абай атындағы дарынды балаларға арналған нөмірі 3-ші облыстық мамандандырылған мектеп-интернатының жатақанасына 60 жылда алғаш рет күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Ғимаратты жаңарту және оқу жылына дейін толық аяқтап пайдалануға берілмек. Жатахананың жөндеу жұмыстары сәуір айында басталды. Бұл мақсатқа бюджеттен 543 миллион теңге қаржы бөлінген. Ғимарат толық жаңартылып жатыр. Барлық ішкі ғимараттың ішкі жұмыстары және сыртқы жұмыстары. Ішкі жұмыстарын айтатын болсақ, ол жаңағы барлық терезелер ауысады, есіктер ауысады, полға бетонная стяжка жасалады, қабырғаларына, бөлмелердегі қабырғалар бөлінет газоблокпен, содан кейін су құбырлары, жылу құбырлары, канализация құбырлары барлығы жаңартылатын болады. Жөндеу жұмыстарын жергілікті серіктестік жүргізіп жатыр. Күні бүгінге дейін жөндеу жұмыстарының 30% аяқталған. Осы мектепте мен 7-ші сыныпты бастап оқып келемін. Биылғы оқу жылы біз үшін өте қызықты керемет болды. Себебі жақында ғана біз мектебіміздің 60 жылдығын өткіздік. Соған орай облыс әкімдігі білім басқармасы біздің мектебімізге миллиондаған қаржы бөлді. Сол 60 жылдан бері енді біздің интернатымызда бірінші рет күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Осындай интернатта тұру ол өте керемет. Мен өзім де интернатта тұрып жүрдім. Келесі оқу жылына келгенде біздің мектебіміз, біздің интернатымыз өте алдыңғы жылғыдан қарағанда өте керемет болады деп сенеміз. Жөндеу аяқталған соң ғимараттың іші сыртына соңғы үлгідегі цифрлық камералар орнатылмақ. 133 адамға арналған жатақхананың күрделі жөндеу жұмыстарын мердігер компания тамыз айының алғашқы 10 күндігінде толық аяқтауды көздеп отыр. Мақпалай Бабина, Дархан Мыжбаев, Алмас Садуақасов, Көкше, ақпарат.